Абай Құнанбаев. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ер данасы. Тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп тегіс жұмыр келсін айналасы. Бөтен сөзбен былғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бишарасы. Айтушы мен тыңдаушы көбі надан, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Әуелі аят, хадис сөздің басы, қосарлы бәйт сымал келді арасы. Қисыны мен қызықты болмаса сөз, неге айтсын пайғамбар мен оны аласы? Мешіттің құтпаған ғұламасы, мінәжат уәлилердің зарланарсы. Бір сөзін бір сөзіне қиыстырар, әрбірі келгенше өз шамасы. Өлеңге әркімнің-ақ бар таласы, сонда да солардың бар таңдамасы. Іші алтын, сырты күміс сөз жақсысын қазақтың келістірер қай баласы? Бұрынғы ескі биді тұрса барлап, мақалдап айтады екен сөз қосарлап. Ақындары ақылсыз надан кетіп, көр жерді өлең қыпты жоқтан қармап. Қобыз бен домбыра алып топта сарнап, мақтау өлең айтыпты әркімге арнап. Әр елден өлеңменен қайыр тілеп, кетірген сөз қадірін жұртты шарлап. Мал үшін тілін безеп, жан жалдап, мал сұрап, біреуді алдап, біреуді арбап, жат елде қайыршылық қылып жүріп, өз елін бай деп мақтар құдай қарғап. Қайда бай мақтаншаққа барған таңдап, жиса да бай болмапты қанша малдап. Қазаққа өлең деген бір қадірсіз, бұл жақ көрінеді солардан да. Ескі бише отырман бос мақалдап, ескі ақынша мал үшін тұрман зарлап. Сөз түзелді, тыңдаушы, сен де түзел, сендерге де келейін еңді аяңдап. Батырды айтсам, ел шауып алған талап, қызды айтсам, қызықты айтсам, қыздырмалап. Әншейін күн өткізбек әңгімеге, тыңдар едің әр сөзін мыңға балап. Ақыл сөзге ынтасыз жұрт шабандап, көнгенім-ақ соған деп жүр табандап. Кісімсінген жеп кетер білімсіз көп, жіберсем өкпелеме көп жамандап. Амалдап қарағайды талға жалғап, әркім жүр алар жерін ебін қамдап. Мақтан қуған мал құмар нені ұға алсын, шықпаса мыңнан біреу талғап талғап. Мал жиып арамдықпен ұрлап қарлап, қусың десең қуанып жалтаңдап. Қақса соқса бір пайда түсе ме деп, елдің байын ел ертіп жау мұңдалап. Ынсап, ұят, ар намыс, сабыр, талап, бұларды керек қылмас ешкім қалап. Терең ой, терең ғылым іздемейді.